6-шы ғасырда Еуразия кіндігінде қуатты мемлекет, түрік қағанаты пайда болды. Түріктер бір құдай тәңірге табынып, ең алдымен барлық тайпаларының еркіндігі, тәуелсіздігімен достығын бағалады. Арада 1000 жыл өтіп, ұлы қағанаттың жерінде мәңгілік ел, қазақ елі шаңырақ көтерді. Ата заңында барлық азаматтарының еркіндігін, теңдігі мен бірлігін негізге алған ұлы дала елі көк түріктің сарқылмас дәстүрінің мұрагері болды. Жоғарыда көк тәңірі. Төменде қоңыр жер жаратылғанда, екеуінің арасында адам баласы жаратылды. Адам баласын билеп, Ашина текті, Бумын қаған отырды. Білікті алып қаған ет. Ол елінің тұтастығын, бірлігін сақтап, басы бардың басын егізді, тізесі бардың тізесін бүктірді. Бұл ұлы даланың төріне бөрлі байрақ тіккен мәңгілік ел көк түрік қағанаты еді. Алайда төрт жақтың барлығы жау болып, тыныш өмір ұзаққа созылмады. Майзаға қара ту тіккен жауыз табғаш қолы қағанаттың тыныштығын бұзды. Бұлар ұлы даланың төрін басып, қағанатты шексіз билеуді көздеді. Көк түріктің жерін мекендеген үш ұлыс, теміршілер, бүркітшілер, мерген қыздар, байтақ елді соңғы тынысы қалғанша қорғатты. Олар жауларын олша жайпа бір шебірді. Жау жеңілді. Көк бірінің рухы дарыған үш ұлыс жасағының даңқы жер бетіне тарады. Бұлардың күші қолдағы қару демес, татулық пен бірлікте болған еді. Бумын қаған жоғарыға тәңірге ұшты. Ұлы даланың ендігі жазмышы алып қаған ұрпақтарының қолында еді. Күлтегін. Бас аяғында табғаштың сырындығы. Тұрғаны. Күлтегін, тоқтай тұр. Білге, тездет. Тасқа жақындап қалдық. Бұл жады тас, Күлтегін. Ежелгі аңыздар бойынша еліміздің бірлігін сақтап тұру үшін бұл тасты Тәңірінің өзі жаратқан дейді. Аңыз дейді? Аңызға сенген сені көрдім. Мә, айтқан аңызың шын ба, өтірік пе, тексеріп келейік. Әй, алған бетіңнен қайтпайтын інім ау. Тоқта, Күлтегін! Екі, үш! О, тәңірі! Бұлын естемі қарашұрын түрік қаған. Бұл таста, Күлтегін,
Aşina tekti ulu batırlardın at yazılgan. Ha? Tağdağız. Bular ежелден бери көк түрктүн жерин тапкаштардан сактап келген батырлар. Биз сол батырлардын урпагымыз күлтегин. Менинше бул жерде так бир батырдын аты ким сыякты? Солай мы? Ол ким экен? Айтчы кани. Асыкпа катай. Көк түрктүн келеси батыры ким экенин? Аздан соң билесиң. О, тәңирим. Сен мына тас қатыңды өз қолыңмен жазбақшысың ба? Онда тұрған не бар екен? Болатын істің ертесі жоқ, қазір-ақ жазып тастаймын. Сен осында көт. Әнім-ау! Атың тасқа жазылатындай ештеңе жасаған жоқсың ғой әлі. Сен алдымен ер атануың керек. Бұл жерге ер атанған батырлардың ғана ат жазылады. Көтегін! Бас аяғың сау кезде төменге түскен е? Қазір көреміз. Еремес деп қоятыз. Ер атанған батырлар ғана дегенім қайда? Мынау не сонда? Айттым ғой мен саған. Ей, батыр, әкел қолыңды. Ер болмай тұрып, жер құшайын дедің бе? Бүйтіп құлай берсең, елің батырсыз қалар. Сөзіңнің жаны бар. Ей, түнде қақпан ашпаушы еді ғой. Не болды екен? Жүр, көріп білейік. Жақынырақ көрейік. Сөйлейсің дағы. Оған жақында мүмкін емес қой. Жолын табамыз. Менде бір ой бар. Ер соңымнан. Кеттік онда. Енді сен осы бақтада шілегенше отырасың. Е, солай. Көк түріктің жеріне қол сұққандардың тірлігі ұзақ болмас. Күмәнің болмасын. Кел бер көрейік. Десе кім едің? Көзіңді ойып алайын ба? Қолың не кесе ойып ал, сүмелек. Жарайт. Мәсі. Thank you.
Сені келмей қалады деп қамыға бастадым. Жол ұзақ болды. Бұл жердің тауы мен тасы да маған қарсы болғанда. Өліңді ұшақтап қаш. Менің жоспарыма ештеме де кедергі бола алмайды. Білге, жоғарырақ көтер. Желкенді баспа. Осыншама боққарым болар ма еді? Мына көк түріктер бұл жерді ұзақ жылдар иеледі. Жетер енді. Бұлардың билігіне балта шабар кез келді. Не істеу керек? Өзің де білесің. Не боп жатыр? Көлтегін шаршап кет. Шын берілгендігіме күдігің болмасын. Айтқаныңды орындайым. Ақырын! Әрине орындайсың. Қаштық! Қаштық білген! Не көрдің? Айтсаңшы. Абайда, қолды бер. Қапаған аға. Төңіректі шулатып жүрген сендер екенсіңдер ғой. Мен мына жерде біз... Қапаған аға, біреу тұтқынды босатып жіберді. Арамызда сатқын бар. О, не дегенің? Тұтқындардың барлығы темір торда отыр. Ал сендерге бақтыға кіруге тыйым салынған. Қаған естісе, балалар. Оңай құтылам деп ойламаңдар. Жоқ, әкем айтпай қойыңыз. Ешқандай сатқын, ешқандай тұтқын көрген жоқпыз. Солай емес пе? Солай ақ болсын. Бірақ мына сөздерді біреу естімесін. Әсіресе қағаның құлағына шалынса. Не боларын өздерін білетін шығарсыңдар. Әзірше, үйге барып ертегі тойға дайындалғандарың дұрыс болар. Ал мен ештеме көрмегендей болай. Ештеме көрмегендей болып тұрайын. Әй, балам, ұлыстың ұлы күні көз үшпеген батырдың жолы болмайды деген. Міне, мұна көзің түше қой. Сонда адырнаны да мұқтырақ тартып, жебімді дөп тегізесің. Енді менің жолым болады. Әрине, құлыным, кеңіспен ұрар. Қалат деген әй, тағы тіне қалды. Мен, тұршы болай! Өздің де кезек келген шығар. Мұқтылардан үйрет. Әй, бүркітші барлас, балаларға не бересің? Әлде құрғол келдің бе? Осы жолы шайын ғана бастасын. Өткендегі де еренчіп қалар. Не айтасың шайын ғана? Сыйлығым ғой дайын. Анау, иығыңдағы тауығың. Қағып алса болғаны. Тұрсаңдар, қағанның ордасына хайуан кіргізуге болмайды. Әй, оңбаған, сен менің құсымды хайуан деп тұрсың ба? Ол сен айттыр жармес.
Бүгін күн мен түн теңеліп, ұлыстың ұлы күні орнаған кезде ордамызға суыт хабар жетті. Үстіміздегі түні абақтыдағы жау табғаштың тұтқыны қашып шығыпты. Кім екені белгісіз. Бірақ арамызда жау тұмсығын ескеген сатқынның бар екені анық. Ұлық қаған! Іздеп тауып, иттерсін басына қаптайын! Бұл жаудың ту сыртымызға келіп жеткенінің айғағы. Сондықтан осы жағдайды шешуді оң қолым, туған ағам қапаған шатқа тапсырдым. Үш ұлыс көсемдері, сендер ежелден бері Көктүріктің киелі жерін қорғап келесіңдер. Бүгін елімізге қауіп төнген шақта. Сендерге жалғыз айтарым. Түрік халқы жойылып кетпесін десеңдер, ата бабамыз қоныс тепкен жер су иесіз қалмасын десеңдер, бірлігіңді, татулығыңды сақта. Іштен шыққан жау жаман. Азға таласып, көптен айырылып қалмаңдар. Осында есте сақтағандарың жөн. Сені босатқан сатқынды табуда, анау есалаң маған тапсырды. Аңқауға бас не керек? Қазырақ барып шауып алайын. Асықпа. Көктүріктің күні бүгін бір жола табатты. Я көк тәңірім, я жаратушым, құттарған байтақ елімді, ұйық жерімді, ата-бабам билік еткен жер су қонысымды жаудың жалынан сақтай көр. Осынау аласапыран кезеңде елімді қорғап қалатын қалқан бола көр. Я тәңірім, бір өзіңе сендім. Елім деп соққан әр түріктің жүрегіне сенім, қолына күш қайрат бере көр. О, тәңірім, о, киелі жер су, о, ұлы Көктүрік жұрты, бірлікте болыңдар, мәңгілік болыңдар. Ұлдарымыз ер жетті ел білге. Ерте кеткенім оларға обал болды. Екеуінің жазымын тәңірге тапсырдым. Қиналған шақта демей жүр. Кімсің сен? Қағанымызды өлтірді. Қара ниет қашшаудың қанды қолы қағанымыздың өмірін қиды. Жаудың тұмсығын ескеген сатқын бар деп етігі бабамыз. Сатқының да беті ашылды.
әке. Әй, тұрықтың күшіға. Осы жерде бой тасалап отырғаныңды білем. Жаның барында шық, шық қане. Қолыма түссен болды. Кеудеңдегі жаныңды суырып алам. Қасқырлардың талауына қалдырдым. Азулы көкжалға түсің, Батпай. Бұны қатпаған бөлдіріпті жөкімдеп келдім дейсің ғой. Жарайсың. Бәрі ойдағы да келе жатыр. Бүгін ұлық қағанымыз көшімді. Тәңірге ұшты. Көкте тәңірі, жерде бүткіл түркі елімізбен бірге қайғырып отыр. Елтеріс қаған түркі ел үшін түн ұйықтамады. Күндіз отырмады. Игі жақсы қаған еді. Арамызда шірік. Сатқын бар деп ескерген еді қайран бауырым. Ол сатқын. Беліне шыққан өз баласы болып шықты. Жауымен аужаласып, қаған болам деп әкесін өлтірген мына қанжардың иесі Күлтегін! Жамылып, абақтада отырған табғашты босатқан кім? Өлім болған түнде, қылмыс жасап, жаудың жетегіне кеткенін өзің көрдің ғой. Сенің әкең жан тапсырған кезде жанында қанға боялған мына қанжарды жатқанын көрмедің бе? Елтеріс қаған қайтыс болды. Күлтегінде әкесінің соңынан кетті. Енді... Осы сәттен бастап, бүткіл түркі қағанатының тәңірі қолдаған ұлық қағаны мен болам. Жоқ, ұлы даланың заңы бойынша қағанның ұлық қаған болады. Көк түріктің жеріне елтерістің ұлы білге қаған болтыз. Бұл айдан анық.
Sen her kaşan kasımda bulan devşedin o. Şimdi sen şokta botırım. Anam da şok. Şimdi Kültegün'den de ayrıldım. Kapağın köpke. Kültegün'de satkın. Seni öltürgen de sol dey. Men oğan sen beyim. Ötürük. Kültegün'den tereken sezem. Onız dep tabuğum gerek. Mağan. Mağan senin kengesin gerek. Ake. Ake. Bilge balam, kaygınla ortakpın. Kültegün'nin satkındığı bärimizge ağır tiydi. Kültegün satkın emes, ölgen de jok. Jarayt, solay bolsın. Kültegün'de izdep tabam desen. Bara koy, kağanazın kanın mağan tapsır. Joktağın da bildirtpe. Atpalı aşıklar! Мынаның да көзін құртайын ба? Қажеті жоқ. Қудалада қаңғы бөлер өзі де. Кім бұл? Кім болсаң да шық бері. Мен? Мен көк бөрімін. Алпамсадай табашпен алысқан сен қай батырсың? Батырлығымды білгің келсе шарыққа шық. Ашық айқасайық. Айқасатын күнің әл алда бала. Сен әлі әлсізсің. Оның үстіне жауың болсам, табаштан құтқарар мейдім. Мені құтқар деп сұрағам жоқ. О, тәңірім. Сен әлсіз ғана ма десем, оның сын ақымақ екенсің ғой. Алсатын жауың мен емес. Мен саған көмектескім келеді. Азулы жауың бүткіл Түркелін етсін батырды. Көп ұзамай, байтақ елін құрдымға кетуі мүмкін. Бірақ... Әлі де кеш емес. Әкем қаған, кедейді бай, ашты тоқ қылды. Оған теңгелетін басшы жоқ еді. Енді міне, жаудың қолынан қаза тапты. Жауға қарсы тұралатын кім бар? Сен барсың. Мұнда келу оң бекер емес. Сен нағыз ерсің, баталсың. Алайда үйренетінің әлі де көп. Жау күші. Оны жалпыз жең алмайсың. Күш жинауың керек. Мен саған қолғабыс болуға дайынмын. Әкем қағанның өліміне себепші? Мен бәрінде білем. Әкесіз қалдым деп қайғырма. Өткен кеткен, оған жармыз ба? Болашаққа ұмтыл. Тәңірі жарылқап. Еліңнің бағына әкең сені батыл, жау жүрек жігіт қылып өсірді. Енді елің ауыз біршілігін, татулығын жоғалтпаса болғаны. Әлі де сенімім бар. Тыңдаңдар! Табғаштың қара ордасы еліміздің шекарасына таяп қалды. Бірақ әлемдегі бірде-бір қарулы әскер осы күнге дейін көк түріктің қолын жеген көрген жоқ. Дұрыс айтасың, қабаған! Үш ұлыстың бірлігі барда елдің шаңырағы шайқалмай. Бүгін ел терістің ұлы Білге қаған аздап сыртқа танып қалыпты.
Сондықтан мына жарлықты жариялауды маған тапсырды. Осы күннен бастап көк түріктің жерін қоныстанған үш ұлыс, бүркітшілер, мергендер, шеберлер тайпалары бір қолға біріксін. Біріккен қолдың басына үшеуінен бір ғана тархан сайланып, оған шексіз билік берілсін. Біріккен қолыға жалғыз басшы керек болды. Осы отырған үшеуінің бірін ғана тархан атағына ие боласыңдар. Қайсың сай екенін өздерің шешіңдер. Не? Шексіз билікке ие бола алмай қалам деп ойланып отырсыңдар ма? А? Ежелден бері көк түріктің жеріне қала салып, қару соғып еңбек етіп келе жатқан мына біз, шеберлер ұлысы, мыналардың жебесін жасап, бүркіттерге бола тегеуірін тағып беріп отырған да біз. Оның үстіне ата-бабам жүздеген жылдар бойы ел басқарған. Ұлыстардың басын біріктіріп, осылардың үстіне басшы болуға лайық адам кім десеңдер? Ол мен! Әй, темірші шойын қара! Мені әптен балып кеткен бе? Не, менің ата-бабам ел басқармады дейсің бе? Әлде мені тексіз елдің ұрпағы деп отырсың ба? Ел басқару не сиқан? Темірімді балқытып күніңді көре бер. Сай-саланы аралап, азға келіп, сенің жұртыңды аштықтан аман алып жүрген кім? Әлде аңаулау, темір қорытқаннан оңай деймісің, а? Басшы бол десеңдер, міне қару, міне бас. Жұртым үшін екеуінен де айрылуға дайынмын. Біз болмасақ, қаруыңнан да, басыңнан да айырылар едің баяғыда. Мына екі қол болмаса, анау иығыңда отырған құсыңның қоразда не артықшылығы бар? Мына жебеңсек жіберуге жарар еді. Ел билеп, басшы болу. Ерлердің ғана қолынан келеді деп кім айтты? Осы жебе қаншама жаудың азуын қайтарды. Елді қорғап ерлермен қатар біз де қаншама шайқасты өткердік. Қол бастауға біз де бармыз. Не дейді? Қатынға қосарғанды қарап отырған жайым жоқ. Оны шешетін сен емес. Жағыңды қарыстыр. Жетер енді. Айтысып, бұл сұрақтың түбіне жете алмайсыңдар. Сендерді тыңдасам, үшеуіңде басшы болуға лайық екенсіңдер. Сондықтан үшеуіңде тең басшы, тең қолбасшы болыңдар. Бұл ең оң шешім. Жоқ. Енді бұлардың бетін көрсем, көзім шықсын. Осы сәттен бастап, біз қорытқан темірдің бір түйірін де көрмейсіңдер. Өзіңді көрмесек болды, темірсізде жанымызды бағармыз. Енді қайсы бірің алдымнан шықсаң, бастарыңды алам. Кімнің бас алдымен домалайтынын әлі көреміз. Жерімнің шекарасын аттасаңдар, осы жебелермен қауышасыңдар. Бәрі мен ойлағанан да оңай болды. Әйгілі татулығың осы болса, бірліктеріңе болайын. Осы күннен бастап, азырамас үш ұлыстың арасы қақ жарылды. Бірін-бірі көрмей, көрсе қалса жанжалдасып, уақыт өткен сайын аралары салқындай берді. Татулығына сыза түсіп, үш ұлыстың берекесі кеткенін көріп, киелі жер су қасиетінен айырылды. Татулық, бірлік құрдыққа кетті. Көк түріктің жерін қара түнек басты. Тайпалар әлсіз болып шықты.
Қара ниет қас жаудың өрмегіне түсіп арбалған екен ақыры. Саған ертеде болған бір оқиғаны айтып берейін. Тағында. Осыдан көп жыл бұрын түріктің қызы жау табғаштың баласын сүйіп, елін тастап қашып кеткен. Мұндай сұмдықты көрмеген көк түріктер қашқан қызды елге қайтарып, жазасына абақтыға алмайды. Қамалдағы қыз көп ұзамай қанышады, ол туып жан тапсырады. Алайда ана жүрегі ақ қой. Жетім қалған сәбиді түрік ханымы бауырға басып, туған ұлымен қатар өсірген. Арада уақыт өтті. Балалар өсті. Бір жолы ұлық қаған асыранды баланың бойынан қауіп сезе бастайды. Ашуға мінген қаған табғаштың сілімтігін түріктің жерінен қуып қаңғытып жібереді. Әлсіреп адасқан баланы табғаштар танып бауырға басады. Содан көп жыл өтті. Түрік қағаны тәңірге ұшты. Қағанның ұлы елтеріс таққа отырды. Күндердің бір күнінде хан ордасына бейтаныс адам келді. Қапаған? Ештеңе сезбеген елтеріс қаған бір көз көн бауырын сағынышпен қарсы алып, оң жағынан орын берген. Қағанның бұл шешімі көк түріктің келесі тағдырын белгіледі. Болды! Жалғасы не болғанын өзімде білем. Ол күн сайын күшейіп келеді. Қапағанның ендігі мақсаты үлкен қара тас тоятып, шексіз күшке ие болу. Оны жегетін тек сен ғана күлтегін. Қоштасатын кез келді күлтегін. Қолымнан келгенін бойымда барын саған бердім, үйреттім. Енді үлкен жолды менсіз өтуің керек. Есіңде болсын, сен бас кесер жендет емессің, сен батырсың. Ата-баба әруағы олдасын сені. Қош бол, елтерістің олған. Көптен күткен ұлы күнге де жеттік. Көкбөрінің ұрпақтарын қой шақырдым. Бетке ұстар бірлігін жоққа шығардым. Енді бұл жердің иесі мен Қапаған! Саған табғаш, соңғы тапсырмам бар. Я, тыңдап тұрмын. Үш ұлыс әлсіреді. Солардың көзін құртып, жеріне елік ете бер. Ойластырғанымды аяқтап кел. Бұл жерде бізге енді күн көріс жоқ. Жер үйіміз қудалаға айналды. Аң атаулының бәрі шөбі шүйгін, суы мол жаққа кетті. Енді бұл жерден біз де кетуіміз керек. Ұлыстың бірлігі бар кезде мұндай сұмдықты көрмеп едік. Қайта біріксек болмас па еді? Жоқ! Көрмегенім солар болсын. Күн батып бара жатыр. Көшуге дайындалыңдар. Алыңдар! Бүркіттерді босат! Yeah!
әкемнім кегі! Kimsin sen? Atın kim Batır? Söyle alasın be özün. Mergender olsuna barımız gerek. Jiyin alıñdar. Бүлер ұлсының тарханы барлас. Жаның барыңда кері қайт. Мен тұмарға келдім. Көмегі қажет. Тұмарбеке, үйімізге құтты қонақ келе жатыр. Жүрісі суыт көрінеді. Олай болса, ас суыңды дайындай бер. Тұмарбеке, өзеннің арғы бетінен Бүркітші барлас келе жатыр. Сізді көргісі келеді. Қару жоқ. Жанында жаралы кісі бар. Құтты қонағың осы болса, адырам қалғыр. Шатырға жеткізіңдер. Құп болады. Иә. Қаңғыған қай жел айдап келді екен сені бұл жаққа? Сенің алдыңа жан сау қалап келіп тұрғаным жоқ. Бір өтінішім. Мына баланың жарасына ем тауып, жанын сақтап қал. Құнына менің басымды алсаң да өз еркің. Өзіңнен басқаның қамын ойлайтын кезің бар екен ғой. Кім бұл? Не болды бұл балаға? Жұртыма қауіп төнді. Мына бала болмағанда қонысым обаға айналар еді. О, тәңірім! Мынауың күлтегін ғой. Сатқынды шаңырағыма әкеліп. Иттігіңді дәлелдейін деп бедің, екеуінің де басын алыңдар. Шаңырағында кек алып, қан төгіп қай бабаңның салтында бар еді. Сенен өлмемес, өмір сұрап келдім. Сатқын түгіл арнаут болса да еміңді жаса. Құтқара көр. Бұған керегі өмір емес, өлім. Әкесін өлтіріп, тақ башқа арын сатқан күшікке иттің өлімі бұйырсын. Сол күннен бастап, мен үйге орала алмай, қоғымда жүрмін. Бәрін бүлдіріп жүрген қапаған екен ғой. Бұл қарабет қағанатты ессіз қалдырып, тақ баштарға бермек шекен. Біз осалдық көрсеттік. Қапағанның терс ойын жүзіге асырып бердік. Сіздерге алғысым шексіз. Енді мен аттануым керек. Қапағанның жоспарына бөгет болмасам, бәрінен айырыламыз. Тоқта күлтегін, тәңір жаратқан, көк бөр дартқан алып күшіңді көрдік. Бұл жолда саған сенім жолдас керек болады. Малға мал, жанға жан деген. Ендігі сапарда біз
бүркітшілер жұрты соңғы тынысымыз қалғанша сенімен біргеміз. Біздің үшкір жебелеріміз де қолғабыс болып қалар. Ел үшін біз де ұйық тіресе шайқасамыз. Uyan! Kapağan! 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 Kurudak! Jen almadım! Tipte küşüyüp alğan! Jağız özü jayratıp saldı! Jerk be jönüngde ayt! Kim de ayt bosan? Kürtegün! Kürtegün de gördüm! Bileginde on ayıdı küşü! Kevdesinde on jalbarsızın aybını bar! Küşüm jetpedi! Keder! Barmaqtay balanın belinize olmağan! Selimdik! Күшеген жоқ, сен әлсізсін. Бұл жолы жолдызың оңынан тұпты түріктің күшегі. Ендігі ісім сенімен болсын күлтеген. Soyun qara qambalarlıq doldu. Qortulğan kendi saqtaytın orun qalmadı. Ne buyurasın? Bilem Temir Bolat, bilem. Kem bitkendi balıqtap. Qaru soqqan gündörimiz artta qaldı. Mınau tau bop üylgen temirdin qor jatqanın görüp bawrım esilet. Soyun qara qurutuq. Satlar örtünüp jatır. Singer! Örtündür. Tömelge tüsünder. Жолдас деп жүргенің жауыз болып шықты. Бұлардың жазымын ертерек шешіп тастау керек еді. Бұл қалай болғаны? Олай болады деп кім ойлаған? Ойланатын несі бар? Олар бірікті. Сенің басыңды алып, еріңді құл, жеріңді күл қылмақшы. Оларды бастап жүрген Күлтегін. Күлтегін? Иә, Күлтегін. Ол тірі. Сақ бол, темірші шойын қара. Келес соққыдан сау қалуың екі талай. Желкеңе қанжар қадалғанда кеш болады. Сақ бол. Кімнің қанжары жылдам екенін әлі көрерміз. О, жаратқан. Не болған бұл жерге? Қапағанның қолы. Бұл жерге де жеткен екен. Уақыттығыз, тез етіп шойын қараны табуымыз керек. Ашық айқасқа батылдарың жетпей, ту сыртымнан шабуылдайын дедіңдер ме? Қулықтарыңа, қулық табылмас деп ойладыңдар ма? Не деп тұрсын шойын қара? Ұрсыз деген біз жоқ, ақылға кел. Бірге еттіп келдік. Бірге ектеп келіп бедің. Жұртыма оқ атып,
Турагым дөртеп, елимди кыргалы келген каншерлер мен бир кетин. Есалаң бедим мен. Оның үстіне мына сатқынның жетегіне ерген екенсіңдер ғой. Сөзіңнен ойыннан адаспа шойын қара. Сатқын мен емес. Қапаған. Турагың дөртегенде сол. Қапаған деймісің? Олай болса мынау не? Аз су бермеңдер. Күн қайтқанша жазалаймыз. Мен өзіме артылған сенімді ақтай алмадым. Мойыма күлтегін, сен қолыңнан келгеннің бәрін жасадың. Өзімізге де сол керек. Көкірегімізді қызғаныш билеп, қапағанның сөздеріне ұрбалыппыз. Бүгілме, алған бетіңнен қайтпа. Жоқ, сендер тастап кете алмайын. Қағанды өлтірдің деп, қара жақты. Ештемедің ей қой, мен бәрі білем. Бәрінің ұйымдастырған қабаған. Я, ол күші үйді. Енді сәл кідірсек, жең алмауымыз мүмкін. Күлтегін, барым ұтымыз тек сенде. Қабағанға төтеп бер. Ал сендер ше? Алаңдама әнім, түріктің ерлері кез келген тығырықтан жол табады. Ал екеумізді енді тек өлім ғана жаратады. Тездетім. Дейін саған. Бас! Я тәңірім. Бір өзің жарып қола көр. Бірлігі кеткен ел жаман, егесіп өткен ер жаман. Ел болып бірігуден асқан құт жоқ екен. Кешір батыр. Адастым. Шойын қара. Ия батыр. Қу басымды қара басты. Бірақ ағаң білге қырғақ басты дер кезінде сабасына түсірді. Ағаттық ісімнің құнына мына семсерді қабыл ал. Қол басына көк түріктің көк семсері. Өзімді тыңда, көк бөрінің ұрпағы. Өткіл түркі елі жоқ болмасын десеңдер. Ата-баба мекен еткен жер су иесіз қалмасын десеңдер. Бірлігіңді, татулығыңды сақта.
Bugün biz kök börden tarağan kök türkler. Sonlandı kaptağın tabğaştın kara tuğun kulatıp, orta jalmap, börüşe büremiz. Kiyeli, Tanrı'nın kutlu onğan, ulu dalağa, ırpaqtarımız iye bolsın. Bugün biz şeğizge jetemiz. Allah! Ergende! Қапаған, жан керек болса, бері қара. Қағаның алдына осылай елемеген. Сен қаған емессің. Әкемді қастандықпен өлтіріп, тайпаларды араздастырып, елімізді табғаштың аяғына жыққан сатқынсың. Қара күшін талқанды алды. Енді сенің кезегің келді. О, батыр, тоқта, тоқтай тұр. Келетініңді біліп, тосын сый дайындап қойға! Аңызға сенген сені көрдім. Мә. Ер атанған батырлар ғана дегенің қайда? Жүр, көрпілік. Ұлдарымыз ер жетті ел білге. Күлтегін! Қаласаң өзіңе, еліңе қытамшы қаным қалғанша құлшылық етейін. Тек өлдіре көрме. Әкем баған, сен иттік бауырына басып, қателік жасады. Сенде жауызды көк түріктің жерінен аластату аздық етеді. Бірақ мен жендет емес бан. Сен мені әкемнен, анамнан, елімнен айырдың. Сонда да кеудендегі қара жаныңа өмір сыйлаймын. Кет бұл жерден! Кет бұл жерден, қапаған! Қоп, күлтегін, айтқанымды айтсын. Төменде қоңыр жер жаратылғанда, екеуінің арасында адам баласы жаратылды. Адам баласын билеп, Ашина текті көк түріктер отырды. Ұлы баланың төріне жайғасқан, ұлы елдің басына
білге қаған болып отырды. Бірлігі жарасып, бірлі байрақ тіккен қалың түрік жасағына көк түріктің көк семсері Күлтегін қолбасшы болды.